Түркістан облысында 9 индустриалды аймақ бар. Бүгінгі күні соның 7-і жұмыс істейді. Онда құны 31 миллиард теңге болатын 31 жоба іске асырылған. Биыл тағы 7 жобаны іске қосу жоспарланып отыр. Егер бастама жүзеге асса, 300 жаңа жұмыс орны ашылмақ. Индустриалды аймақтағы кәсіпорындар қандай өнім шығарады? Оларға қолдау қажет пе? Де өткізеді. Толығырақ тілшіміз Жандос Жұмабек айтып берсін. Бұл Түркістан қаласындағы 2015 жылы құрылған индустриалды аймақ. Алғашында аумағы 40 гектар болған. Былтыр 350 гектарға ұлғайтылды. Алғашында 20 кәсіпорын жер алған. Қазір соның 9 жұмыс істеп тұр. 2,1 миллиард теңге инвестиция тартылып, 350 жұмыс орны ашылған. Мұнда жиһаз, асфальт, бетон, кірпіш, темір тор шығаратын зауыттар жұмыс істейді. Мәселен, мына кәсіпорында 150 адам жұмыспен қамтылған. Оннан аса жиһаз түрін шығарады. Жылына 250 миллион теңгенің өнімін өндіреді. Кәсіпкер шикізаттың барлығын шетелден таситындықтан тауар өндірушілерге салынатын құн салығын төмендетсе дейді. 2019-25 мың көлемде жиһаз шығарғанбыз. Енді 2020 құда қаласа сол 40 мыңға жеткізуін жоспарлап отырмыз. Бүкіл облыста сол өзіміздің небілді жіберіп отырмыз. Әр облыста біздің өзіміздің представительдеріміз бар. Біздер астаным 80% затымызды Россиядан аламыз. Қалған 20% Қытайдан аламыз. Шикізаттан алу қиындау болды. Үкімет жағынан бізге производительдерге жеңілдіктер істесе бізге жақсы болатын еді. Ал мынау темір бетон шығаратын зауыт 2017 жылы іске қосылған. Жылына құрылысқа қажетті 7000 дана дайын өнім шығарады. 46 адам тұрақты жұмыс істейді. Келешекте өнім көлемін арттыруды жоспарлап отыр. Тәулігіне мысалы 38 плита құйылады. Тауар бетон бергенде 150 кубқа дейін тауар бетон береміз. АФБС блоктар 23 құйылады. Колчеден 16 құйылады. Пермешкіл тағы басқа заттар құйылып жатыр. Асымды Түркістан алып жатыр. Жауырған ауданы, Шейіл ауданы, Қызылорда қалалары, Кентау мынау, Шәуілдер сол жақтар алады. Түркістан индустриалды аймағында биыл 6 кәсіпорын іске қосылады. Тағы да 3 жоба өңірлік үйлестіру кеңесінен өткен. Болашақта 350 гектар аймақта 100-150 кәсіпорын жайғасады деп күтілуде. Айта кетейік, Түркістан облысында 9 индустриалды аймақ бар, бірақ қазір соның 7-і жұмыс істеп тұр. Екеуінің инфрақұрылымдық жұмыстары аяқталып, алдағы жылы іске қосылады деп жоспарлануда. Өткен жылы өңірдегі индустриалды аймақтарда құны 4-6 миллиард теңге болатын 8 жоба жүзеге асып, 256 жаңа жұмыс орны ашылған. 2020 жылы біз 7 жобаны жүзеге асыруға жоспарладық. 3,1 миллиард инвестиция тартылады. Және де 300 жұмыс орны, жаңа жұмыс орны ашылу керек. 2015 жылдан бері Түркістан облысындағы 7 индустриалды аймақта инновациялық құны 31 миллиард теңге болатын 31 жоба жүзеге асқан. Өткен жылы олар 4 миллиард теңгенің өнімін өндіріп, мемлекет қазынасына 634 миллион теңге салық төлепті. Биыл өңірлік үйлестіру кеңесі құны 47 миллиард теңге болатын 56 жобаны мақұлдаған. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Самат Нағашыбекұлы, хабар 24, Түркістаннан.